Украина премьер-министрінің міндетін атқарушы болып вице-премьер аймақтық даму, құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы министрі Владимир Гройсман тағайындалды. Бұл туралы осы елдің ішкі істер министрі Арсен Аваков мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, осының алдында украиналық премьер-министр Арсений Яценюк жоғарғы рада мінберінен отставкаға кететінін жариялады. Сондай-ақ Яценюк оның бұл шешімі еуропалық таңдау коалициясының тарауымен байланысты екенін айтқан болатын.